Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде еліміздің бас арнасының түскі жаңалықтары. Студияда Азамат Әбілқайыр, сурд аудармада Самалжан Темір. Қалыңғармен әлек болып жүргенде көктем деп жетті. Көктем келді дегенше табиғаттың тағы бір қатаң сыны келді дей беріңіз. Биыл елімізде көктемгі тасқыннан 600-ден астам елді мекеннің су астында қалу қаупі бар. Төтенше жағдай әсіресе еліміздің солтүстігі мен шығысында қиын. Бұл аймақтарда жер тоңы жібіп, қар көбесі енді ғана сөгіле бастады. Солтүстік Қазақстан облысындағы 92 елді мекен мен Петропавлдың шеткі аумақтарында орналасқан 250-ге жуық үйді қызыл су басуы мүмкін. Шығыс Қазақстанда 100-ден астам елді мекенге қарғын суық кіру қаупы бар. Сондықтан сақтық жоғары дейді төтенше жағдай қызметі. Өңірде биыл қар ерекше қалың екені белгілі. Ал күн райы болса, жылынып келет, ауыл аймақтан 600 мың текше метрден астам қар шығарылды. Су арналары мен арықтар тазаланды. Өзен жағалары бекітіліп, бөгеттер бекітетіліп жатыр. 291 бірлік мотопомпа мен 1000-нан астам көлік дайындалды. Олардың арасында өткен жылдың соңында сатып алынған жол талғамайтын шеріп көлігі мен қарда жүретін бірнеше транспорт та бар. Өткен жылы шүлбі су қоймасындағы жағдайды білеміз. Салдарынан Семейдің шеткі аймағын су басқан болатын. Биыл ол жақта ерген қар суы жиналатын 620 миллион текше метр сыйымдылықта орын дайындалды. Дәл сол сияқты шаруа бұқтырма маңында да атқарылды. Онда 10 миллиард текше метр су сыяды. Табиғаттың тосын мінезі өзге елдерді де әбігерге салып отыр. Бразилияның Рей-де-Жанейро қаласында нөсер жаңбыр соңы су тасқынына ұласып, үш адам қаза тапты. Ондаған тұрғын жарақат алды. Тұрғын үйлер мен көліктерді су басып, жолдарды шайып кеткен. Топан судан әсіресе қаланың батыс бөлігі қатты зардап шеккен. Ал осы елдің солтүстігіндегі Амала штатындағы кеме апатынан кемінде 13 адам мерт болды. Тағы 28 жолаушы із-түзсіз жоғалғандар санатында. Әлемді әбігерге салған коронавирустан көз жұмғандардың саны 3000-нан асты. Жұқпалы індеттен Қытайда 2946, Иранда 66, Италияда 50-ден астам адам қайтыс болды. Ал ақшта құрбандар саны 6-ға кеткен. Бүгінде вирус 60-тан астам елде анықталып, оны жұқтырғандардың саны 90000-нан асты. Соңғы мәліметке қарағанда дерт Марокко, Сауд Арабиясы, Латвия, Сенегал және Тунистеде табылды. Өзгеде жаңалықтарға тоқталайық. Шымкентте 17 адамды алдаған алаяқ қолға түсті. 23 жастағы күдікті мемлекеттік қызметте жұмыс істейтінін айтып, көп балалы және жалғызбасты аналар мен мүгедектерге, сондай-ақ аз қамтылған отбасыларға қаржылай әлеуметтік көмек алып беремін деп уәде берген. Жалпыстың сөзіне сеніп қалған жәбірленушілер оған жеке куәлігінің суреті мен банк есепшотының 20 таңбалы нөмірін жіберген. Қажетті реквизиттерді қолына түсірген алаяқ дереу шағын несиелік ұйымдардан әр түрлі көлемде онлайн несие рәсімдеген. Барлық жәбірленушілер полицияға бір уақытта жүгінді. Оларға 1 миллион 400 мың шамасында қаржылай ақша шығын келтірілді. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының кодексінің 190-шы бабы 3-ші бөлігі, яғни алаяқтық бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Қостанайлықтар қалана жылумен қамтитын мекеменің жұмысына наразы. Айтуларынша компания қыс бойы тұтынған жылудың құнын артық есептеген. Көй тұрғындардың екі бөлмелі пәтер үшін ай сайынғы төлем 35 мың теңгеден асып түскен. Ал шаһар бойынша орташа баға 7-9 мың теңге көлемінде. Тұрғындар шағымына сәйкес табиғи монополияларды реттеу департаменті тексеріс жұмыстарына кірісті. Әзірше қаладағы екі көпқабатты баспананың тұрғындары түбіртіктерде неліктен қыруар сома жазылған түсінбей дал болып отыр. Біз әр тұрғын үйді тексереміз. Жылудың ақысы есептегіш құралдардың мәліметіне сүйене отырып белгіленеді ғой. Сондықтан жылу пәтерге қандай температурада жеткізілді, қызмет көрсетуші компания біз бекіткен тарифті қолданды ма дегендей. Егер заң бұзушылықтар расталса, онда жылумен қамтамасыз етуші мекеме 4 миллион теңгеден аса айыппұл төлеп, тұрғындармен қайта есептеу жүргізуі тиіс. Алла, елордалық тұрғын жылу үнемдеудің ретін тапты. Ол күн батереялары мен қосымша құрылғылар арқылы күннен қуат алып, баспанасын электр қуатымен қамтамасыз етіп отыр. Расымен, бұл тұрғын кім? Мұндай идея қайдан пайда болды? Ендеше бұл сұрақтардың жауабын әріптесім Бірлік Берікұлы айтып берсін.
Здравствуйте. Здравствуйте. А это у вас на балконе на окне солнечная батарея? Да. Үйдің іші жап-жарық. Теледидар, компьютер, тоңастқыш барлығы қосылып тұр. Энергия тегін өйткені. Осы күнге жету үшін Ғаділжан Асанов 3 жылын жұмсаған. Себебі күн батареялары мен қосымша құрылғылар арзан емес. У меня инвертор такого типа, который... Сатып алған құрылғының бағасы сапасына байланысты. Мендегі инвентор аккумуляторсыз істей береді. Күн барда тікелей энергия алуға болады. Ал болтты болып күн түспесе, тиісті энергияны жиналған қуат көзінен аламыз. Ғаділжан Асанов энергияға ақша төлеу керекті бас қатырмайды. Коммуналды қызметтің құнын осылай үнемдеп отыр. Ең бастысы аспан ашық болса болды. Потребление от сети 164,6 киловатт. Совместно с солнечной энергией 325. То есть разница вот этих – это экономия. Көп қабатты тұрғын үйге күн батареясын орнатудың өз тәртібі бар. Қондырғылар көше емес, аула жақтағы қабырғада болу керек. Көршілерден және пәтер иелері кооперативінен рұқсат алу міндетті. Так как он собственник. Бізге Қажымұқан 28-де тұратын Асанов деген кісі өз бастамасымен келді. Күн батареяларын орнатуға рұқсат сұрады. Ол пәтер өзінің жеке меншігі болғандықтан біз қарсы болмадық. Тек көршілердің келісімін міндетті түрде алуыңыз керек деп айттық. Бұл қабырғада 12 панель бар. Біреуінің салмағы 13 килограмм. Алып жатқан аумағы да кең. Сондықтан тұрғындар боран соқса құлап кетеме деп қауіптенген. Ал қондырғын орнатқан мамандар сапасы сын көтереді, кепілдік береміз деп сендірді. Общей всей конструкции. Орнатылған батареялардың жалпы салмағы 150 килограмм. Ұзындығы 6 метр. Бекіту тетіктері бұдан да көп салмаққа есептелген, яғни шыдамды. Себебі біз Нұр-Сұлтан қаласының ауа райын ескердік. Қатты дауыл мен қалың қар жауса да төтеп бере алатындай етіп орнаттық. Да нет, считаю, что если қондырғының қауіпсіз екендігіне көз жеткізу үшін мықтап орнату керек. Мысалы, кей пәтерлер кондиционерлерді де орнатып жатыр ғой. Салмақтары ұқсас болуы да мүмкін. Сондықтан алаңдауға негіз жоқ. Ғаділжанның бұл бастамасына көршілері де қызығушылық танытып жатыр. Тұрғын өз жобасымен бөлісуге де дайын. Тек күн сәулесі түсіп тұрса болды. Бірлік Берікұлы, Айбын Құсанбеков, хабар. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Алматы облысының Балқаш ауданында асыл тұқымды ірі қара үлесі 27%-ке жетті. Жергілікті шаруалардың Галштейна Фриза, Герефорд, Авертен Ангус, Әулегөл және Қазақтың Ақбас сиырына деген қызығушылығы әлі де жоғары. Дегенмен Желтораңғы ауылы маңындағы жауапкершілігі шектеулі серіктестіктердің бірі өткен жылы Ресейден 600-ден астам қалмық тұқымды сиырын әкеліп жерсіндіруге кірісті. Олар биыл алғашқы төлін ала бастаған. Бұл туралы әріптесім Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Желтораңғы жеріне өткен жылы 622 бас қалмық тұқымды сиыр әкелінсе, биыл қосымша 176 бас жеткізілген. Шаруашылықтағылар аталған зеңгі баба төлінің санын алдағы 5 жылдың ішінде 5000 басқа дейін жеткізуді жоспарлап отыр. 800 басымыз бар, 200 бас енді келеді уже. Бәрі дайын уже. Орман шаруашылығынан жер алғанбыз арендаға 15 000 гектардай. Соның бәрін түгел малға толтырамыз деген ойдамыз. Жаңадан құрылған шаруашылықта 16 адам жұмыс істеп жатыр. Барлығы жергілікті азаматтар. Желтораңғы ауылы маңынан болашақта 2000 бас мүйізді әрі қараға арналған мал бордақылау алаңы салынады. Балқаш ауданы биыл шетелдерге 275 тонна ет экспорттауы тиіс. Былтырғы жылы 1200 бас немесе 307 тонна ет Өзбекстан Республикасына экспортталды. Жоспарымыз былтыр 200 тонна болса, 307 тонна орындалып, 153% орындағанбыз былтыр ет экспортын. Тірдей өткізілді бірақ. Балқаш ауданы бойынша ірі қара саны бүгінде 90 мың басқа жеткен. Соның 27%-ы асыл тұқымды мал. Ауданда 5 мың басқа арналған мал бордақылау алаңы жұмыс істеп тұр. Өткен 3 жылдың ішінде 50 мың гектардан астам пайдаланылмай жатқан жер мемлекетке қайтарылып, қолынан іс келетін азаматтарға берілген. Аудандық прокуратураның есімен 36 мың гектар берілген бізге, яғни бос жатқан, пайдаланылмай жатқан жерлер деп. Сонымен жұмыс істеп жатырмыз қазір, инспекция бар арнайы. Өткен жыл екі рет конкурс өткіздік, биыл міне тағы да белгілене беріп жатырмыз. Жайылымдық жерлер беріліп жатыр. Ондай бір неғып жатқан проблема жоқ, мәселелер жоқ, жетпей жатқан. Алматы облысы өткен жылы шетелдерге 8 мың тонна ет экспорттады. Болашақта бұл көрсеткішті 25 мың тоннаға жеткізу жоспарланған. Ол үшін бір мезгілде 100 мың бас ірі қара ұстауға арналған мал бордақылау алаңдары салынып жатыр. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан хабар.
Атырау облысында да мал шаруашылығын өркендетуге мүмкіндік болды. Мемлекет көмегімен жеңілдетілген несиеге қол жеткізген шаруалар төрт түліктің бабын тауып, мал басын көбейтуге кірісті. Өткен екі жылда 1400-ден астам асыл тұқымды мүйізді ірі қара малы сатылып алыныпты. Олар өңірдің ет пен сүтке деген сұранысын қамтамасыз етуге бел сыбанып кіріскен. Жалпы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы 287 тұлға несие алып жұмысын бастаған. Мәди шаруа қожалығы өткен күз айында Татарстаннан Зеңгібабаның герефорд тұқымын алып жерсіндіріп жатыр. Негізінен ет бағытындағы түлік түрі мұнайлы өңірді жатсынбай төлдеуде. Мына бұзаулардың әрқайсысы енді 6 айдан кейін 150 кг-дан ет береді екен. Басында 100 гектар жер алып іс бастаған кәсіпкер Әділбек Расулиев енді шаруашылығын кеңейтпек. 50 бас сиыр әкелдім, алды төлдеп отырмын, алдың. Енді бұл жылдына 10 тоннаға шейін ет өткіземін деген ойымда бар. Жайлауға 1,5 гектар жер алдым. Сояққа енді бұл Мұнайлы өңірде мал басын көбейтуге мемлекеттен көмек көп. Ауыл шаруашылығын қолдау қоры арқылы жүздеген шаруа мал басын көбейтуге кірісті. Тек өткен жылы еңбек бағдарламасы бойынша 287 адам несие алып іс бастаған. Төрт түлік малдың бәріне бірдей несиелендірумен айналысып жатырмыз. Бұл жалғыз болса бағдарламасы емес, оған қосымша еңбек бағдарламасы, өзіміздің жергілікті бюджеттен бөлініп жатқан қаражаттары бар. Жалпы қордың жеңілдетілген пайызбен берілетін несиесіне сұраныс өте жоғары. Бүгінде атыраулық шаруалар мал тұқымын асылдандыруға ден қоя бастады. Себебі асыл тұқымды мал басына мемлекет тарапынан үлкен қолдау бар. Атап айтқанда асыл тұқымды мүйіздері қараның бір басында 225 мың теңге субсидия төленеді. Бұл мал азығын сырттан тасымалдайтын Атырау облысы үшін өте маңызды. Яғни мемлекет жемшөпке келетін шығынды өз өтеп береді. Жыл басынан бері қарай қор арқылы берілген несиенің 80%-ын малшылар алып отыр. Демек мұнайлы өңірде төрттілікті түлетуге мол мүмкіндік бар. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, хабар, Атырау. 8-ші Наурыз мерекесі қарсаңында Орал қаласында әйелдер шығармашылығының көрмесі өтті. Сөреге қойылған тәтті тағамдар мен бөлке торттар, сәнді киімдер мен қолөнер бұйымдары көп балалы аналардың қолынан шығыпты. Аналардың көпшілігі мемлекеттік бағдарламалардың игілігін көріп, түрлі кәсіптің қыр-сырын меңгерген, қайтарымсыз гранттар ұтып, өз ісін ашқандар да бар. Тоғырым қоғамдық бірлестігінің диалог алаңында көп балалы отбасыларға заңгерлер мен психологтар кеңес беріп, кәсіпкерлікке оқытады. Бұл жерде біздің мақсатымыз көп балалы аналарды қоғамға белсене қатысуларына көмек жасау, аналарымыздың қолдарынан келетін әр түрлі бұйымдарды паш етіп көрсету, аналарды кәсіппен айналысуға көмектесу көп балалы аналарды. Бастау бизнес жобасын оқып, 505 мың грант иесі болып, қазіргі таңда үйде балдарының қасында тігін тігіп, қолөнер жұмыстарымен жұмысланып жатырмын. Балдарыма киім тігіп бастадым. Қазір жайлап, жәймендеп тапсырыстар келіп жатыр. Наурыз мерекесіне байланысты ұлттық киімдерге, қыз жасауларына және де қол жұмыстарына. Түркістан облысы Қазығұрт ауданындағы орталық стадион күрделі жөндеуден өтті. 60-шы жылдар бой көтерген нысан әбден тозған. Одан бөлек осыдан 10 шақты жыл бұрын көктемгі жауынның соңы селге ұласып, стадионның ішін лай батпаққа толтырып тастаған еді. Содан бері қалпына келтіру жұмыстары жүргізілгенімен күрделі жөндеуді қажет ететін. Былтыр ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 60 миллион теңге қаржы бөлініп, бастан аяқ ауыстырылған. Енді футбол жанкүйерлері сүйікті командаларының ойынын таза әрі ыңғайлы жерде отырып тамашалай алады. Былтырлары мына аяқтың бәрі су болатын мына жерде. Қазір мына беговой дорожка дейді, резинка төсеп жақсы қойды. Келеміз, футбол көреміз, таң азанда алтыда келіп жүгіреміз. Осы өзіміздің тұрғылықты зейнеткерлеріміз бар. Бір 10 шақты ағаларымыз, апаларымыз келіп жүгіреді кешке. Шұғылданушылар көп келмейтін, қазіргі таңда азанды кешке күндізде жүгірушілер келіп жүгіріп шұғылданып жатыр. Ауданда футбол жақсы дамыған, әрдайым жаңағы жеңімпаздар қатарынан көрініп келеді. Күн жылғаннан кейін анау спорттық снарядтарды толықтырып, жаңағы қосымша снарядтар қойылып, шұғылданушыларға да қосымша жағдай жасалады. Бастырнаның түскі жаңалықтары осымен тәмам.